Өңірдегі сираттар цифрланып, арнайы сайтта мәліметтер базасы жасақталмақша. Бұл өз кезегінде мәйітке арналған жер телімдерін беру, қызметтердің құнын төлеу, сондай-ақ жоғалып кеткен адамдарды іздеуге мүмкіндік береді дейді мамандар. Яғни қаза болған кісінің қайда, қашан жерленгені, туған уақыты сынды мәліметтер жерлеу кезет сайтында сақталып отырады. Бұл бастама 2022 жылы Астанада жолға қойылған. Содан бері Тараз, Шымкент және Түркістан өңірлерінде жүзеге асырылып, енді Сыр өңіріндегі зираттарды қамтымақша. Алғашында облыс орталығына жақын мазарларда цифрландыру жоспарланып отыр. Осыған орай облыстың имамдары бас қосып, арнайы мамандардан дәріс тыңдады. Негізі платформа болады, кәдімгі егоп сияқты бір бағдарлама болады. Кез келген адам қайтыс болған ата-бабаларын таппай қалып жатады, мысалы, күнде бара бермейді ғой зиратқа. Жылына бір екі рет бару мүмкін, таппай қалған жағдайда аты жөнін немесе иінін терсе, кәдімгі туыс бағдарламасы сияқты қай жерде жатқанын көрсетіп тұратын осындай платформа жасалынып жатыр. Бұрын жерленіп кеткендердің барлығын тиісті құзырлы органдардың рұқсатымен аэросүйенбі жасалынып, бүкіл зираттарға қол күшімен, адамдардың көмегімен осы мешітіміздің мамандары бар, қабір басында орнатылған құлптастардың барлығы суретке түсіріліп, жаңағы аэросъемка арқылы платформаға, жаңағы базаға қалыптасады. Статистика, есеп қысап, қай жерде кім жатқан барлығы ақпарат болу үшін, одан бөлек жаңағы, мысалы үшін біреу солтүстіктен оңтүстікке барып, сонда бір туысы несі жатса, жаңағы платформа арқылы туыс сияқты аты жөнін терсе, тура қай жерде жатқаны, жаңағы точка сияқты қып тура басына апарады. Кейде біреуді жоғалтқанда МОРТ-тан, МВД-дан, әкімшіліктен справка алынады. Сол справкалар жүктемеде уже дайын тұрады.